Қайырлы кеш, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Балауса Жақсыбай, сурдо аудармада Тамара Шевченко. Алдымен көретіндеріңіз. 4 мамырдан бастап Көкшетаудағы бірқатар нысандар өз жұмысын бастады. Бұл туралы сәлден кейін мен Абзал Азаматұлы баяндайтын боламын. Бурабай әкімдігінде ашық әкімдік ашылды. Бұл туралы сәлден соң мен Ерболат Серікбай айтып беремін. Қанды майданда жанкештілікпен соғысқан қазақстандық әйелдер Көкше телеарнасының арнайы жобасында. Толығырақ бірер минуттан кейін мен Бибінұр Әмірханқызы айтам. Мәулен Әшімбаев, Сенат төрағасы. Жоғары палата депутаттары жасырын дауыс беру арқылы президент Қасым Жомарт Тоқаев ұсынған кандидатураны бірауыздан қолдады. Президент Сенатқа жаңа төрағаны таныстыра отырып, қазіргі қиын шақта заң шығарушы органның алдында үлкен міндет тұрғанын айтты. Президент елді алаңдатқан өзекті мәселелер бойынша да мәлімдеме жасады. Қасым Жомарт Кемелұлы үшін бұл мінберден сөйлеу таңсық емес. 11 жылдай Сенат төрағасы болған кезде осы жерден талай маңызды мәлімдемелер жасаған. Бұл жолы Сенатқа жаңа төрағаны таныстырды. Осы уақытқа дейін президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары болған Мәулен Сағатханұлына үлкен сенім артылып отыр. Ол мемлекет қызметінің қыр-сырын жетік меңгерген, ұзақ жыл түрлі салада жемісті және тиімді жұмыс атқарды. Парламент жұмысын жақсы біледі. Әрдайым өзіне жүктілген міндеттерді абыроймен атқарып келеді. Мемлекеттік қызметтегі тәжірибесі мол. Сондықтан бұл қызметті абыроймен атқаратынына күмәнім жоқ. Ал былтырдан бері жоғары палатаның төрағасы болған Дариға Назарбаеваның қызметіне мемлекет басшысы ризашылығын білдірді. Президент депутаттар алдында қазіргі таңдағы өзекті мәселелерді қозғады. Коронавирус тұтас жаһанның тұрмысын тұралатып тастады. Біздің елдің де экономикасына кері әсерін тигізіп жатыр. 11 мамырға дейін атқарушы билік әрмен қарай дамудың арнайы құжатын әзірлеуі тиіс. Ал жағдай қалыпты болса, төтенше жағдай тәртібі аяқталатын күнде алыс емес. Жағдай күрделеніп кетпесе, төтенше жағдай режимі 11 мамырда аяқталады. Бірақ карантин режиміне байланысты іс-шаралар жалғаса береді. Бұл ел тұрғындарының қауіпсіздігі үшін аса қажет. Азаматтарымыз бірте-бірте қалыпты өмірге қайта оралады деп сенемін. Пандемия елдегі біраз кемшін тұстарды ашып берді. Енді бұл жағдайдан сабақ алып, өзгерістер енгізуді кешіктірмеу керек. Реформа ең әуелі медицина мен білім беру саласында жасалмақ. Заман талабына сай ауруханалар салып, қажетті құрал жабдықпен қамтамасыз ету аса маңызды. Бұдан былай медицина ғылымын дамытуға ерекше көңіл бөліміз керек. Осы салада еңбек етіп жүрген мамандарға лайықты жағдай жасап, нақты қолдау көрсеткен абзал. Сонымен қатар, білім және ғылым саласын толығымен жаңғыртатын боламыз. Осы ретте озық технологиялар мен цифрландыруды кеңінен қолдануымыз керек. Ел экономикасы қаралтынға қарап қалмауы қажет. Шикізатқа тәуелді еліміз мұнай бағасы құлдыраған қазіргідей шақта қиналып қап жатыр. Сондықтан шағын және орта кәсіпкерлерге қолдау күшейеді деді президент. Ал нетпен лесе келген дағдарыстан абыроймен шығу үшін президент елімізге басшылардың жаңа буыны және билік тармақтарының үйлесімді жұмысы қажет екенін ескертті. Өз кезегінде палатаның жаңа төрағасы маңызды міндеттерді іске асыруға сенатта сергек әрекет етеді деп сендірді. Қазір уақыттағы ең өзекті мәселе ол әрине пандемия мен бүкіл әлемге тараған осы індетпен күресті жалғастыру. Сонымен қатар төтенше жағдай режимі аяқталғаннан кейін елбасымыздың саясатының сабақтастығын сақтап, мемлекетімізді, елімізді, экономикамызды әрі қарай дамытуға, елдің әл-ауқатын арттыруға бағытталған президентіміздің стратегиясын, саясатын жүзеге асыру бұл барлық билік тармақтарының, барлық мемлекеттік органдарының алдында тұрған ең негізгі мақсат. Мәулен Әшімбаев Сенаттың 7-ші төрағасы, биліктің барлық сатысынан өтіп ысылған саясаткер, әрі жоғары палатаны бұған дейін басқарған спикерлерден әлдеқайда жас.
Касым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев қызметінен босатылып, президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары болып тағайындалды. Сондай-ақ, мемлекет басшысының жарлығымен ақпарат және қоғамдық даму министрі қызметіне Аида Балаева тағайындалды. Ведомствоның жаңа басшысын ұжымына үкімет басшысы таныстырды. Асқар Мамин Аида Балаеваның ақпарат және ішкі саясат саласындағы 20 жылдық тәжірибесі бар білікті маман екенін атап өтті. Сондай-ақ, Касым-Жомарт Тоқаев қырғызстандық әріптесі Сооронбай Жээнбековпен телефон арқылы сөйлесті. Әңгіме барысында қос ел президенті бір-бірін Рамазан айымен құттықтады. Көрші ел басшысы пандемия кезінде бір-біріне қолдау жасау керектігін де баса айтты. Хабарымыз жалғастырамыз. Елімізде эпидемиологиялық жағдай тұрақталып отыр. Соңғы 2 аптада ауруға шалдығудың өсімі 7%-дан асқан жоқ. Бас санитар-дәрігер Айжан Есмағамбетова осындай мәлімет беріп отыр. Әрбір қазақстандыққа алғысында жеткізді. Айтуынша, карантин шаралары вирустың дендеуінен сақтап, медициналық жүйеге түскен салмақты жеңілдетуге сеп болған. Енді шектеу босаңсып, адамдар қалыпты өмірге орала бастауы қажет. Алайда бұл жұмыстар біртіндеп жалпы ахуалға ыңғайланып орындалатынын ескертті. Сондай-ақ, азаматтар ғимараттарда және далада бетпердені шешпеу керек дейді. Неге далада бетперде тағу қажет? Себебі біз әлемдік тәжірибеге сүйенеміз. Қазіргі таңда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы шырышты қабатқа қолмен тиіспеу үшін адамдарға далаға шыққанда бетперде тағуға кеңес береді. Сондай-ақ Айжан Есмағамбетова биылдан бастап елімізде вирусолог мамандар дайындалатынын айтты. Жоғары оқу орындарында эпидемиология мамандығы бойынша профильді магистратура енгізіліп, осы мамандық бойынша қабылдау кеңейеді деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, соңғы ақпаратқа сай елімізде 3988 адамнан коронавирус індеті анықталған. 1107 адам вирустан айықса, өкінішке орай 27 адам қайтыс болды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осыдан бір жыл бұрын үкіметтің кеңейтілген отырысында жер қорын тиімді пайдалану мәселесін көтерген еді. Бұл бағыттағы қазіргі ахуал Ақмола облыстық әкімдігінің аппарат кеңесінде талқыланды. Былтырғы дерек бойынша өңірде 1,5 миллион гектар игерілмеген ауыл шаруашылығының жері анықталған еді. Сондай-ақ ауылдарда мал жайылымының тапшылығы да орын алған. Ақмола облысының 10 миллион 802 мың гектар аумағы ауыл шаруашылығы мақсатына қолданылуда. Шаруалар меншігіндегі жердің басым бөлігі жайылымдық аумақ. Егістік көлемі 4,19 миллион гектар. Қазіргі таңда тиімді пайдаланылмаған 381 мың гектар жыртынды жер анықталған. Биыл бұл алқаптың 147 мың гектары игерілді. Бос жердің басым бөлігі 1 миллион 97 мың гектар аумақ мал жайылымы. Биыл облыс аумағына 21 мың бас ірі қара келінген. Осылайша 603 мың гектар мал өрісі игерілді. 31 мың гектар алқап мемлекет меншігіне қайтарылды. Соңғы деректер бойынша иесіз қалған жердің аумағы 768 мың гектарда құрап отыр. Биыл игерілмеген жердің 30% айналымға қосылуы тиіс. Бұл 229,5 мың гектар жер. Бұл мақсаттың уақытылы әрі тиімді орындалуы үшін аудандар мен қалалардың әкімдері жүйелі түрде жер пайдалану барысын бақылауға алуы тиіс. Игерілмеген алқапқа жер салығының базалық мөлшерлемесі 10 есе артты. Бұл жерді игілікке жаратпай құр емденгендерге салмақ салуды көздеген заңнамалық тетік. Елдің байлығын бауырына басып, егінде малда өсірмеген шаруаларға 156 миллион теңге салық салынды. Облыс әкімі бұл бағытта қызметті жандандыруды тапсырды. Бос жатқан жерді анықтауда қолдау кезет порталының ғарыштан бақылау жүйесі үлкен қолғабыс болмақ. Жыл санап ауылдың мал өрісі тарылып келеді. Облыс әкімі бұл мәселені де шешу тетіктерін іздестіруді тапсырды. Дефицит пастбищных угодий для выпаса скота лично... Облыс аумағындағы 617 елді мекеннің 495-інде мал жайылым жерлерінің жетіспеушілігі орын алып отыр. Ауылдың малын бағуға 1,6 миллион гектар аумақ қажет. Біздің басқарманың ұсынысымен жергілікті әкімдіктер шаруа қожалықтарының меншігіндегі 1 миллион гектар аумақты бірлесіп пайдалану жөнінде меморандумға қол қойды. Жиында жолдың жайы талқыланды. Жалпы облыс аумағында 5626 шақырым жергілікті маңыздағы жол бар. Биыл 40 миллиард теңгеге жуық қаржыға 687 шақырым жол жөнделеді. Айта кетелік, облыстық маңыздағы 1623 шақырым жол жөндеу жұмыстарын қажет етеді.
Теперь очень много вопросов по качеству производимых работ. Жолдың сапасына байланысты шағымдар көп. Қала болсын, аудандар болсын, азаматтар тарапынан көп сын айтылады. Мемлекет қыруар қаржы бөліп отыр. Жұмыс сапасын барынша қатаң бақылауға жет. Арнайы зертханадан бөлек жол құрылысы сапасын бақылауға қоғамдық ұйымдар, партиялық бақылаулар тетіктерін бұқаралық ақпарат құралдарында жұмылдыруға жет. Күн тәртібінде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасын жүзеге асыру барысы талқыланды. Жоспар бойынша 332 жоба аясында 2187 азамат еңбекпен қамтылуы тиіс. Айта кетелік, бағдарлама бойынша орташа жалақы 85 мың теңге шамасында болмақ. Осы мөлшердегі қаржы өзге өңірде еңбек етіп жүрген тұрғындарға бір реттік үстемақы ретінде төленеді. Ауғанбек Манарбекұлы, Василий Бережников, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Жақсы ауданы көктемгі егіс науқанына толығымен дайын. Төтенше жағдай кезінде өңір шаруаларының жүріп тұруына жағдай жасалған. Қазіргі уақытта ылғал жабу жұмыстары жүргізілді. Бұл Жақсы ауданында 470 гектар жерге дән сіңірілмек. Ең көп аумақты дәнді және дәнді бұршақты дақылдар алады. Бидай, арпа, сұлы, бұршақ егіледі. Ал майлы дақылдардан зығыр, күнбағыс, қыша және көкөніс дақылдарынан картопқа арнайы жер қарастырылған. Көктемгі егіс жұмыстарына 6455 тонна жеңілдетілген дизель отыны бөлінген. Готовность техники на сегодня составляет 100%. Қазір егіске қажетті техника 100% дайын. 212 мың гектар жерге ылғал жабу жұмыстары жүргізілді. Жыл басынан бері 470 тонна минералды тыңайтқыш сатып алынды. Көктемгі егіс жұмыстарын жүргізу үшін жақсы қима несиелік серіктестік арқылы 599 миллион теңге көлемінде несие алуға өтінім берілді. Бүгінде оның 566 миллион теңгесі қаржыландырылды. Қазіргі төтенше жағдай кезінде ауданның ауыл шаруашылығы құрылымдарының, ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерінің блок бекеттерден емін-еркін жүріп тұру қамтамасыз етілді. Бұдан бөлек аудан мал шаруашылығын дамытуға да үлкен көңіл бөлуде. Мәселен, сыбаға бағдарламасын жүзеге асыру аясында 400 бас асыл тұқымды мал сатып алып, 8 ет фермасын құру жоспары бар. Ал Виктор шаруашылығы базасында 100 бас ірі қарасы бар сүт фермасының құрылысы жоспарланған. Жоба құны 160 миллион теңге. Айгүл Мырзағалиқызы, Нұрсұлтан Ибраев, Әсел Жаңабергенова, Көкше ақпарат. 4 мамырдан бастап өңірдегі бірқатар нысан өз жұмыстарын бастады. Халқа қызмет көрсету орталығы тек заңды тұлғалармен жұмыс істейді. Нотариустер, адвокаттық кеңселерде қызметіне кірісті. Ал жұмысын тұрақты режимге ауыстырған тұрмыстық дүкендердің аумағы 500 шаршы метрден аспауы тиіс. Шағын қаржылық ұйымдар, сақтандыру компаниялары, ломбардтар мен валюта айырбастау бөлімдері де қалыпты режимге көшті. Сондай-ақ стоматологиялық клиникалар, шаштараздар мен моншалар алдын ала жазылу тәртібі бойынша қабылдайды. Дене қызуын өлшу, соңынан қолды залалсыздандыру. Осы шаралардан кейін ғана дәрігер қабылдауына өтуге рұқсат. Бұл қаладағы ең ірі тіс емханасының бас талабы. Емхананың 80-нен астам ақ халаттысы жұмылған жұдырықтай өз жұмыстарына кірісті. Тіс емдеуге келген жандардың қарасы көп. Жұмыс қызу, дәрігерлер ең алдымен сырқаты асқынған науқастарды қабылдауда. Осы уақытқа дейін тек қана қатты тістері ауырғандарды, соларды қабылдадық. Ол балалардың, сосын әйелдердің, екі қабат әйелдерді, сосын кәрі кісілерді, алтыс салу жағын біз бірден тоқтаттық, оларды қабылдаған жоқ. Пациент келгенде аузында маскасы болу керек, аяғында бахиласы болу керек. Жұмысын бастаған мекемелерге қойылатын талап қатаң, яғни олардың жұмыс уақыты белгіленіп, арнайы рұқсат құжаты болуы тиіс. Осы ретте жұмысын бастаған гүл сататын дүңгіршектердің қызметі кешкі 5-ке дейін болып бекітілген. Біздің негізгі табыс көзіміз осы гүл. Бір жарым айдан бері біздің гүліміз тоқтап тұрды, жұмысымыз тоқтап тұрды. Негізі осыдан ары қарай да біз өзіміздің санитарлық нелерді ұстамдардың бәрін ары қарай жұмыс істейміз деген ойдамыз. Шектеулер жеңілдетілгенмен шектен шықпаған абзал. Жұмысқа кіріскен мекемелер санитарлық тазалықты бірінші кезекке қоюы шарт. Ал карантин ережелерін бұзғандар жауапкершілікке тартылады. В обязательном порядке необходимо, чтобы... Жұмысқа кіріскен мекеме қызметкерлері міндетті түрде маскалық режимді сақтау керек. Оларда антисептиктер болуы шарт. Мекеме ішіне желдету жұмыстар жүргізіліп, арнайы диахлормен жуылып тұруы керек. Сондай-ақ адам көп жинамау және келген жандардың ара қашықтығы 2 метр болуын ескеру керек. Міне осы талаптар орындалуы тиіс. Біз барлығын бақылауда ұстаймыз.
Сонымен қатар, бүгіннен бастап, 4 қабырғаға қамалған жандар енді далада бой жазып спортпен шұғылдануларына болады. Яғни орталықтағы бірқатар спорттық алаңдар ашылып, жаттығамын деген жандарға рұқсат берілді. Десе де, босаңсуға болмайды. Сақтық шараларына мұқият болып, карантин режимін назарда ұстаған жөн. Абзал Азаматұлы, Ермек Махметов, Жахангер Мухамбетов, Көкші ақпарат. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен әскери міндеттілер төтенше жағдай кезінде арнайы жиынға шақырылды. Жергілікті атқарушы билік Ақмола облысы бойынша 55 азаматты бұл іске жұмылдырды. Олардың 29-ы өз еркімен арнайы жиынға қатысуға ниет білдірсе, 26-сы арнайы шақырту алған. Төтенше жағдайда арнайы әскери жиынға қатысушылар саны бойынша Бұланды ауданы облыста көш бастап тұр. 21 әскери аудан орталығындағы 3 блок бекетте 12 сағаттан кезекшіліктерін атқарды. Сонымен қатар патрульдеу ісіне де араласып, қаладағы қоғамдық тәртіпті сақтауға атсалысты. Период карантина. Төтенше жағдайда тәртіпті бұзудың алдын алу ісіне әскери міндеттілер үлкен жауапкершілікпен қатысты. Олар тәулік бойы жұмыс істеді. Нәтижесіз емес, олардың көмегімен көптеген тәртіп бұзушылығы анықталды. Өз міндеттерін абыроймен атқарған азаматтарға аудан әкімі ризашылығын білдірді. Мен де өз тарапымнан алғысымды жеткізгім келеді. Айта кетсек, Бұланды ауданында төтенше жағдай режимін бұзған 25 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Міндеттерін мінсіз атқарған арнайы әскери жиынға қатысушылар аудан әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Бибінұр Амырханқызы, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына арнаған жолдауында халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру туралы мақсат міндет жүктелген. Ол азаматтардың барлық өтініш-тілектерін жедел әрі тиімді қарастыруға мүмкіндік береді. Бурабай ауданында сервистік әкімдік кеңсесі ашылды. Сервистік әкімдік кеңсесі бір терезе қағидаты бойынша қызмет атқарады. Мемлекеттік қызмет көрсететін бірқатар мекеме бір жерде шоғырланған. Жобаның көздегені халықтың мемлекеттік қызметшілерге сенімін арттырып, жеңішімен жалғасқан жемқорлық деңгейін төмендету. Сондай-ақ бұл жаңашылдық көрсетілген қызметтің сапасын көтеріп, халықтың цифрлық сауаттылығын жетілдіруге де оң ықпал етпек. Бұның тиімді дүниесі біріншіден жаңағы халыққа бір жерден қызмет көрсетіп, және екіншіден біз жаңағы жоғарыда айтылғандай есік жағалап, ғимарат аралап кетіп жатады адамдар. Содан шаршағандықтан төте жол іздеп коррупцияға барып жататын жағдайлар болады. Яғни бір құжатын 10 күнде бітіретін шаруасын бір жылға дейін созылып жатқан кезде адамдар не істейді? Ақша беріп, соның ішінен көмек түсетін адамдар іздеге бастайды. Сондықтан біз осының барлығына тыйым салу үшін осындай ашықтықты көрсетуіміз керек деп ашық әкімдіктерді Қазақстан бойынша бұл жасалып жатқан үлкен науқан. Төтенше жағдай режимі кезінде азаматтарды қабылдау және кеңестер беру онлайн режимде жүргізіледі. Негізінде балаларды балабақшаға кезекке қою, және де балаларды, балаларды емес, және де соның бәрін қадағалау. Мұнда бірінші қабатта мемлекетті қызметі көрсету ретінде балаларды балабақшаға қою бірінші ретінде болып тұр. Өйткені ата-аналар балалармен жаңағы үшінші қабатқа балаларды көтермес үшін осы бірінші қабаттан біз оларға қызмет көрсетеміз. Қазір мемлекеттік қызметтер онлайн түрінде көрсетіледі. 80%. Бұл Ақмола облысындағы 17 аудан мен 2 қалада ашылып отырған 9-шы ашық әкімдік. Жыл соңына дейін осындай сервистік әкімдіктер барлық өңірде ашылады деген жоспар бар. Ерболат Серікбай, Дархан Сағын, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат. Бюджет қаржысы қатаң бақылауда. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаменті өңірде 27 миллион теңге көлеміндегі бюджет қаражатының тиімсіз игерілуіне жол бермеді. Тілшіміз Ердігүл Дәдібасқызы тарқатады. Облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқармасы шамамен 10 миллион теңгеге ұялы телефондарды сатып алуды жоспарлаған. Бұл заң бұзу фактісі мемлекеттік сатып алулар жүйесін бақылау кезінде анықталған. Алайда әлеуметтік желіде ақпарат бұрмалан таратылған. Шын мәнінде телефондар облыстағы 143 мүгедек жанға арналған болып шықты. Это телефоны для инвалидов по зрению. Бұл телефондар зағип жандарға арналған. Жеке оңалту бағдарламасына сәйкес, мүгедек жандарды телефонмен қамтамасыз етуіміз қажет. Бір телефонның бағасы 45 мың теңге. Бюджет өткен жылдың 90 айында жоспарланды ғой. Сол кездің прайсы бойынша 76 мың теңгеге сатып алу жоспарланған. Бұл қоғамдық мүгедектер ұйымы ұсынған бағалар болатын.
Осылайша бил конкурс барлық тапсырыс жеткізушілер арасында ұйымдастырылып, нәтижесінде телефон арзан бағамен табылған. Сәйкесінше 3 миллион теңгеге жуық қаржы үнемделіп, бюджетке қайтарылды. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаментінің мамандары мемлекеттік мекемелерде шамамен осыған ұқсас 12 деректің тіркелгенін айтады. Бүгінгі таңда республика бойынша 2 миллиардтан артық біздің арасымызбен ақша үнемделген. Арнайы терезе дейді, единое окно дейді. Сол арқылы қарап бақылап отырамыз. Сол жерде біздің қызметкерлердің араласуымен алдын ала жоспарларына түзету енгізу жаңа хат жолданды. Ердігүл Дадыбасқызы, Василий Вережников, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Қорғалжын ауданының Арықта ауылында 1969 жылы дүниеге келген Азамат сәуірдің 25-сінде үйінен шығып, үстісі жоғалып кеткендігі туралы хабарлаған болатынбыз. Іздестіру жұмыстары жүргізіліп, 4 күннен кейін ауыл шетіндегі өзеннен оның мәйіті табылды. Тело было передано сотрудникам. Азаматтың мүрдесі сот медициналық сараптамасына жіберілді. Оның үстінде киімі болған. Ер азаматтың балыққа бармаған анық. Өйткені әйелінің сөзінше ол балық аулауға қызықпаған. Қазір істің анық-қанығын полиция департаменті қарастыруда. Айта кетейік, 25 сәуір күні жоғалған азаматтың жұбайы полиция бөліміне арызданған. Күйеуі кешке үйден шыққан соң қайта оралмаған. Оның аяқ киімі ауыл іргесіндегі өзен маңынан табылды. Іздестіру шараларына Арықта ауылының тұрғындары, өрт сөндірушілер мен сүңгуір құтқарушылар қатысқан. Қазіргі таңда Көкшетауда 13 майдангер тұрады. Біздің түсірілім топ ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойы қарсаңында қарт ардагерлермен жүздесіп қайтты. Валентина Мазурова сұрапыл жылдарды еске алып, естеліктермен де бөлісті. Жасы 97-ге тақаған кейуана Валентина Мазурова сонау соғыстың қорқыныш сәттерін есіне де алғысы келмейді. Оның жадында тек көп күткен жеңіс күндері ғана жатталып қалыпты. 1945 жылы қаршадай бағыттаушы зенитші қыз Польшада жүрген еді. Терезенің жақтауында анасына хат жазып отырған сәтте оқ атылып, кейін жеңіс деген атойлар естілді. Қолындағы хат толық жазылмады. Сол күні жанардан еріксіз жас төгілді. Бұл қуаныштың нышаны еді. Сәлден соң біз жеңдік, мен Минскіге міндетті түрде ораламын деп анасына бір бума хат жазып жібереді. Кешкісін мен анама хат жазуға кіріскен едім. Кенеттен ұрыс басталып, кейін тыныш орнай бастады. Жеңіс, жеңіс деген дауыс естілді. Денем дірілдеп, тұла бойым шымырлап кетті. Осы күні ешкім ұйықтай алмады. Ертең қалай өмір сүреміз деген ойда болдық. Валентина Мазурова қан майданға небәрі 17 жасында аттанды. Әкесі ол кезде еңбек армиясының қатарында, ал анасының мойнында тағы 8 баланың күтімі бар еді. Екінші Украин полкының құрамында жауға қарсы тойтарыс берді. Отан соғысы орденімен және Германияны жеңген үшін медалімен марапатталды. Валентина Мазурова майдан даласында жарақат алған жауынгерлерге үнемі көмек көрсетумен болды. Бағыттаушылар ұшу жылдамдығы мен биіктігін ескере отырып, самолетке қарай көздейді. Ол кезде ұзақтықты өлшейтін құрал тұратын, өмір мен өлімге бетпе-бет келген тұстар аса қорқынышты болатын. Жан-жақтан жаңбырша жауған оқтар ағып өтетін. Валентина Мазурова 1948 жылы Көкшетауға қоныс аударды. Тұрмыстық химия фабрикасына жұмыс орналасты. Тұрмыс құрды. Бүгінде күйеуі мен ұлы өмірден озған. Жалғызбасты кейуана сұм соғыста ауызға да алмайды. Ол туралы фильмдерде көргісі жоқ. Ашық аспанмен бейбіт күн ардагер ана үшін баға жетпес байлық іспетті. Ерболат Серікбай, Сания Көпжасарова, Ермек Махметов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Ақмола өңірінің тумасы Саттар Жақанов ақсақал биыл 94 жасты. Небәрі 18 жасында қан майданға аттанған сарбаз Берлинге дейін барған. Рақымжан Қошқарбаевпен бір полкте болып батыр Рейхстагқа ту тіккенде жанында болған. Майдангер еліне аман есен оралғанын әкесінің өсиетімен байланыстырады. 1944 жыл сұрапыл соғыстың соңғы жылы. Кеңес әскері фашистерді қуып Еуропа елдеріне жеткен. Сол жылдары Ақмола облысы қазіргі Бурабай ауданының тумасы Саттар Жақановқа да шақырту қағазы келеді. Алдында ғана туған ағасы қан майданда ажал құшқан еді. Соған қарамастан бозбала Саттар рухтанып қайраттана қан майданға аттанады. Мен Венгрия, Австрия, Германия үш мемлекеттерінде болдым. 63 күн
соғысып күнісі алдық соғысы мемлекетті. Мен минометчик болдым. Командир мезі болды. Старший разъяқаны. Белінде мен болдым өзім. Рестораның артында 90-ын жаттым. Минометші майдангер Рейхстагқа дейін жетіп, женіс туы желбіреген тарихи сәттің куәгері болған. Қазақстанның халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевпен бір полкта болғанын мақтан шетеді. Қошқарбаев Рахымжан командир взвода болды сонда. Старший лейтенант. Сосын әлге қорыстың дүгітіне шықты ба, шықпады. Шықпады. Біреу шығар, біреу орыс. Екеуі шықпады. Сосын айттым, аға, сіз шығыңыз дедім. Рахымжан Қошқарбаев басында. Сосын, жүрі атауын аласыз дедім, шығыңыз. Мен атауым бар дедім, мен несі делейді, екі ата. Сіз шығыңыз дедім, сосын ол шықты. Ай, қорқатып дедім, кім атады, ешкімді атпайды қазір дедім. Ешкімді атпайды. Сол ағыларын туын алып, Саттар ата Отан соғысының бірінші және екінші дәрежелі ордендермен марапатталған. Еліне аман есен оралуын әкесінің бүлінгеннен бүлдіргі алма деген өсетмен байланыстырады. Майданнан кейін орман шаруашылығына еңбек етіп зейнетке шыққан жұбайы Зейнеп Камал тыл ардагері. Қос ардагер 9 бала өсіріп жеткізген, бүгінде немерелі шөберелі болып отыр. Облыс орталығында әкімдік берген пәтерге 10 жыл бұрын көшіп келген екен. Бүгінгі ұрпақтың жарқын өмірі үшін сұрапыл соғыстың сұмдығын көріп келген ақсақалдың жастарға айтарда бар. Жастардың бәрі жақсы болса екен, оңды болса, тәртіпті болса екен, еліне жағымды болса екен, елінде ел деп сөйлейтін болса екен, халқын халық деп сөйлейтін болса екен деп. Саттар Жақанов соңғы 2 жыл далаға шығуды қойған, денсаулығы жарамайды. Орталықтағы мәңгілік алауға келіп, шайқаста қаза тапқан өзінің майдандас достарын еске алып, гүл шоқтарын қоя алмайтындығына қатты өкінеді. Майдангердің парызын біз орындайық деп келдік. Келешек ұрпақтың жарқын болашағы үшін бастарын қатерге тігіп, кеудесін оққа төсеген батырлардың рухына мәңгілік тағзым етеміз. Ердігүл Дәдібасқызы, Ермек Махметов, Жахангер Мұқамбетов, Көкше ақпарат. Майдандағы қызғалдақтар 1941-45 жылдардағы қан майданға 18-20 жас аралығындағы өрімдей қазақ қыздарына дейін қатысқан. Олар жеңіс жолында жан тігіп батылдық танытты. Нәзік жанды жауынгерлердің есімі олардың майдандағы жанкешті ерліктері 9 мамыр күні Көкше телеарнасындағы арнайы жобада паш етілмек. Е, олар кәсіби актер емес. Десе де тілші қыздар арнайы шығармашылық жобада майдандағы нәзік жандылардың шынайы бейнесін сомдауға тырысты. Қолдарына қару алып, жауға қарсы тұрды. Окопта жатты. Тіпті тыныш күндерін елестетіп, ән шырқады. Мне кажется, порою, что солдаты кровавых не пришедшие полей. Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Көкше теле арнасының қыздарына қарап, мені бұрынғы 75 жылын бұрын киген формамен мылтықтарды көріп, көрдім мені көздерінде өжеттігін, батырлығын, Болыша әміне батыр қыздарымыз әлі де бар екен. Бұлардың көзінде тұр. Ісінде де көрдік бүгін. Сұрапыл жылдардың шежіресіне назар аударсақ, қазақ қыздарының ерлігі қайран қалдырады. Аласапыран шайқас кезіндегі жауынгерлердің теңдесі жоқ ержүректілігі, жауапкершіліктерімен толыға түседі. Қазақстан әйелдерін майданның әр тұсынан, әскери құрамалардың әр түрінен кездестіруге болады. Олардан ұшқыш та, танкист те, радист те, барлаушы да, партизан да шықты. Айталық штурман гвардия лейтенанты жерлесіміз Хиуаз Доспанова, радио байланысшы Нұрғаным Байсейітова, Әлия
Молдағылова, Алтыншаш Нұрғажинова сияқты көптеген қаһарман қыздар отан үшін жан қиярлықпен шайқасты. Мұнда мен Қазақтан шыққан тұңғыш әйел ұшқыш Хивас Доспанованың рөлін ойнадым. Әрине, біз бүгін қан майдандағы арулардың бастан кешкендерін өзіміз ойнап сомдап көрдік. Әрине, оңай емес екенін сезіндік. Шынымен де Сұрапыл соғыстағы арулардың бастан кешкендерін айтып жеткізу, оны дәл эмоциямен, дәл осы бір көрініс арқылы жеткізу мүмкініміз дегенмен де бар күш-жігерімізді салдық. Сол жылдардағы сұм соғыстағы қан майдандағы батыр қыздарымыздың кейпін барынша беруге тырыстық. Сондықтан да бұл жоба жақсы шығады деген ойдамын. Биыл Олы Женістің 75 жылдығы. Әлемді жайлаған коронавирус індетіне байланысты алғаш рет женіс шеруі ұйымдастырылмайды. Десе де бірде бір соғыс ардагері құттықтаусыз қалмайды. Бүгінгі бейбіт өмірге жеткізген майдангерлеріміздің ерлігі ешқашан ұмытылмайды. Олы женіс күнін жақындатқан батырлардың ішінде қазақ қыздары да аз болмаған. Көкшетел арнасының ұжымы қан майдан қызғалдақтар атты арнайы жобада сол батыр қыздардың бейнесін сомдайды. Ендеше Олы женістің 75 жылдығына арналған арнайы жобаны 9 мамыр күні тамашалай аласыздар. Бибінұр Амырханқызы, Василий Вережников, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. 4 мамыр дүниежүзілік өрт сөндірушілер күні. Бұл мереке 1999 жылы Австралияда болған орман өртінде 5 өрт сөндірушінің қаза болуына байланысты бекітілген. Бүгінде Ақмола облысында өмірі қауіп қатерге толы 400-дей мамандық иесі бар. Олардың тынымсыз еңбегімен әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы танысып қайтты. Дамир Жұмабаев бала күнінде тілсіз жауға куә болған. Сол сәтте өрт сөндірушілердің қызметіне тәнті болған жас бала бүгінде осы саланы таңдаған. Мектеп бітірген соң бірден азаматты қорғаныс саласына келеді. Бүгінде ол нөмір 2 өрт сөндіру бөлімінде командир. Мен таңдаған өрт сөндіру қызметі қайырымды мамандық деп ойлаймын. Менің міндетім тек өрт сөндіру емес. Сондай-ақ жұмысқа жақында орналасқандарға білгенім үйрету. Өрт орын алған жерге аттанбас бұрын әрине қорқыныш болады. Осы жерден қанша қызметкер аттансақ, соншамыз оралсақ дейміз. Мұнда қызмет ететіндердің 80% жастар. Таңғы 9-да олар сапқа тұрып, әр 3 күн сайын келетін кезекшілігін қабылдайды. Жұмыс бір тәулікке дейін жалғасады. Ал 48 жастан асқан соң еңбек демалысына жіберіледі. После выхода на пенсию они также могут продолжать. Зейнетке шыққан соң әрі қарай олар ірі өндірістік нысандарды қорғайтын мемлекеттік емес өрт сөндіру қызметінде өрт сөндіруші, жүргізуші болып еңбек ете алады. Сондай-ақ бос уақыты барлар жеке кәсіппен де айналыса алады. Облыста жалпы саны 35 өрт сөндіру бөлімі бар. Оның 4-і Көкшетауда. Өрт сөндірушілерге көрсетілетін қолдау да аз емес. Нөмір 2 мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің жоғарғы қабаттарында 27 тұрғын бөлме бар. Мұнда осы бөлімнің өрт сөндірушілері отбасымен бірге тұра алады. Материально-техническая база обеспечения. Материалдық техникалық базамен толық жарақтандырылған, жалақылары өсуде. Әр адамның еңбек ақысы 100 мыңнан басталады. Бұл олардың еңбек өтіліне байланысты. Жұмыстан бөлек олардың әрі қарай дамуына да жағдай жасалған. Өңірдегі өрт сөндірушілер жыл басынан бері 225 тілсіз жау дауыздықтаған. Одан келген материалдық шығын 42 866 000 теңге. Өрт сөндіруші жай ғана кәсіп иесі емес, олар өзгенің өмірін қорғап, басын қауіп-қатерге тігіп, батыл әрекет жасайды. Сондай-ақ тәулігіне 4 сағат теориялық білім алумен айналысады. Олар антқа адал, ісіне берік. Сондықтан ел оларды бүгінгі күннің батырлары дейді. Айгүл Мырзағалиқызы, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Арнаға келіп түскен ақпараттар легі бүгінге осындай эфир тізгінде болған. Мен болса Жақсыбай, сурдодырмада Тамара Шевченко. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.